Өткен демалыс күндері облыс орталығында алғаш рет әуесқой ерлер командалары арасында жағажай волейболынан жарыс өтті. Дүбірлі додада 15 пен 45 жастағы ер азаматтар қатысты. Жиыны 12 құрама бақ сынасты. Толығырақ келесі бейне материалды. Жағажай волейболы спорттың ең бір қызықты әрі күрделі түрі. Ережесі кәдімгі волейболға ұқсағанымен бір қатар айырмашылықтары да бар. Біріншіден мұны құмда ойнаса, екіншіден команда құрамында екі ақ спортшы болады. Өңірде аталған спортты дамыту мақсатында алғаш рет әуесқой ерлер командалары арасында сайыс өткізіліп отыр. Біздің қаламызда жағажай волейболы мүлдем дамымаған, өйткені ешқандай да жағдайлар жасалмаған. Биыл біз осы спорт түрінен жарыс өткізу үшін керемет ғимарат тауып алдық. Тіпті жауын-шашын болған уақытта да ойнауға болады. Осы сайыс әуесқой спортшылар жарысуда. Енді жыл сайын осындай бәсекелерді өткізу ойымызда бар. Жалпы дүбірлі додада 15 мен 45 жастағы ер азаматтардан жиналған 12 құрама бақ сынасты. Ал дәл қазір мына жерде 3-ші орын үшін екі команда ойыншылары таласуда. Қос жақтың қолдоп шеберлері бір-біріне дес бермей қарсылық танытты. Бұл ойынға Андрей Константин да тыңғылықты дайындалған. 17 лет волейболе уже. Мен 17 жыл волейболмен айналысамын. Бүгін өзімнің тәрбиеленушіммен жоптамын. Екеуміз көп жаттықтық, жеңіске жетеміз деп ойлаймын. Екі күнге созылған бәсеке қорытындысы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлер медальдармен марапатталды. Тоғжан Ақмағамбетов, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.